Барлықтарына сәлем, бұл менің қазақша YouTube каналым. Бүгін мен сіздерге көз көру, 100% көзді көру. Қалайша оны осы методика мастер-кит арқылы 100% көру мақсатына қол жеткізе аламыз. Кеттік. Біріншіден, өзім жақсы көретін тәсілім, бұл бір бет қағаз алып, қалам алып, өзіңіз, жалғыз өзіңіз, ешкім сізді кедергі жасамайтын ортада отырып, өзіңізге сұрақ қойыңыз. Былай деп айтыңыз, менің көзім, яғни орысша мое зрение, да, менің көзім өте жақсы көреді. 100% жақсы көреді. Мен очки тақпаймын. Содан кейін мына сұрақты қойыңыз. Не болады? Не болады, егер сіз не болады дегенде орысша что будет плохого, қазақша егер сізде 100% көзіңіз көретін болса, сізге не болады? Қандай ең бірінші ойлар басыңызға келеді, қандай инсайт сіздің басыңызға келеді, соны бір-бірден жазып алыңыз. Ол дәптерге. Ол сіздің басыңыздағы установка. Ол жерге жазбаймыз, қандай өміріңіз керемет болады, очки кимей жүру, жаңағыдай линза тақпау, оны айтпаймыз. Ол сіздің жаңағы сознательный басыңыз. Біздің ең маңызды мақсатымыз сіздің подсознательный установкаңыз табу. Миыңызда қандай сізде қандай установкалар осы зрениемен байланысты. Соны 1, 2, 3 деп жазыңыз. Мысал келтірейін. Егер мен 100% көзім көретін болса, онда мен осы күнге дейін бәрін дұрыс істемегенмін. Қалайша деген сияқты, я медицинаға қарсы сұрақ қоясыз. Сондай сияқты кез келген нәрсесін басыңызға келеді ғой, ой, инсайт. Соны жазамыз. Ол жерде 3 болуы мүмкін, 5 болуы мүмкін, бәрін жазамыз. Екінші жаттығу, сіз айтасыз, мен өмірімде ешқашанда 100% зрение болмайды. Вот ешқашан болмайды. Өміріңіздің соңына дейін сіз очки тағып жүресіз. Ешқашанда шешпейсіз. Ол моментте сол сұраққа жауап бересіз. Өте честно жауап бересіз. Не болады? Тағы да жауаптарды жазасыз. Егер мен ешқашан 100% көрмесем, онда мен әдемі емес боламын. Әйел адамдарға, я? Менің түрім әдемі емес. Мен көзіме операция жасау керекпін, тағы басқа. Соның барлығын жазыңыз. Содан кейін маған комментарияға қандай сізде жауап шықты, қандай инсайт шықты, соны жазыңыз. Мен сізге өзімнің жеке консультациямда қалай оны, жаңағы орысша айтқанда, трансформировать, өзгертуге болады. Өйткені бізде өте көп адамдар осы мастер-кит методикасын қолданып, өздерінің денсаулықтарын жақсартқан. Я шынымен де жақсартқан. Результатында тіпті ситуациялар болған, рак сияқты серьезный ауруды да жеңіп шыққан. Әрине ол сіз сенбейсіз, бірақ ол шын болған оқиғалар. Мен оны сізге өзіңізге сол адамдардың жазып кеткен, қалдырып кеткен сөздерін жібере аламын. Сондықтан менімен хабарласыңыз, осы жаттығуды, осы 2 сұраққа жауап беріңіз. Келесі кездескенше.